Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мобильді топ құрып, Нұр Отан партиясымен меморандумға отырған. Мобильді топ биылғы жылы мемлекеттік қызмет көрсетуде 100 мыңнан астам заң бұзушылықты анықтады. Шахарымызда алғаш рет ауқымды робополис ғылыми және интерактивті көрмесі басталды. Шет елдерден әкелінген 50 робот би-билеп, ән айтып, тіпті сөйлеп көрмеге келген қала тұрғындарын таңғалдырды. Менің қолымнан келеді, мен жүгіремін атты акция аясында спортшылар қаланың орталық көшелерімен жүгіріп өтті. Аталмыш жарысқа 300 спортшы мен палиатлонның әлем чемпионы Глеб Собелев та қатысты. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мобильді топ құрып, Нұр Отан партиясымен меморандумға отырған. Мобильді топ биылғы жылдың ішінде ғана мемлекеттік қызмет көрсетуде 100 мыңнан астам заң бұзушылықты анықтады. Облыс әкімдігінде өткен жиында өңірдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мәселелері талқыланды. Нұр Отан партиясының сыбайлас жемқорлықсыз мемлекет, гүлденген мемлекет бағдарламасы 2015-2020 жылдарға белгіленді. Бұл бағдарлама аясында жемқорлық деңгейін төмендетіп, қоғамдық идеологияны қалыптастыру жұмыстары жүргізілуде. Коррупцияға қарсы күрес мәселесі партияның жаңа доктринасында да анық көрсетілген. Облыстық партия филиалы өңірдегі барлық орта жоғары оқу орындары мен жемқорлықтың алдын алуға келісімшарт жасасқан. Мемлекеттік қызмет көрсетуде мобильді топ 124 мың заңсыздықты анықтады. Оның ішінде құжат рәсімдеуде 2,5 мыңы стандартқа сай келмейді. Ал білім саласындағы келеңсіздіктер бойынша Ақтоғай, Жанарқа аудандары көш бастап тұр. Ең көп коррупция ветеринария саласында, оның 110 мыңдайы Ұлытау ауданында құжаттар дұрыс рәсімделмеген. 2017 жылы коррупциямен айналысқан 16 адам партия мүшелігінен шығарылды. Оның 5-еуі білім, 1-еуі денсаулық саласында қызмет атқарған. Партияның ішкі әдептерін сақтамаған үшін 17 адам жазаланды. Алайда облыс әкімі бұл өткізіп жатқан шаралардың бәрі тек есеп беру үшін ғана керек екендігін, одан да сыбайлас жемқорлықты жоюдың жолдарын тың жүйелі шараларын қарастыру қажеттігін атап өтті. Білім саласында да солай көп мәселелер бар. Оған да сіздер жұмылып кірісу керек. Көп айтса, сондықтан осы бойынша біз ойлануымыз керек, нақты жұмыстар керек. Бұлай жалпы баяндама, жалпы әңгіме, мен ойымша оның көп қажеті жоқ. Жаңағы айтылған көп әңгіменің бәрін осы істеп жатқан біздің шенеуніктер. Оның бәрін сондай бір не қылып берудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Сондай ақ тұрғын үй қатынастар бойынша да өтініш берушілерді тек өтірік қағазға жазып, электронды түрде ешқайда тіркелмеген. Халыққа баспана беруде де ашық жарияланбай, заңсыздықтар жиі кездеседі. Оған қоса балабақшаға сәбилер тіркеуде де осы жағдай қайталанады. Сонымен қатар шағымданушылардың 25%-ы медициналық мекемелер өз қызметін дұрыс атқармайтынына арызданған. Арнайы комиссия мүшелері медицина мекемелерін мәселесі бойынша партияның өзінде тыңдалым өткізілді. Онда тиісті органдарын арасында диалог орнатылып, кемшіліктерді жою жолдарын талқыладық. Қадиша Оспанова осынау жемқорлықтың алдын алу мақсатында сандық технологияны қолданысқа енгізу жүргізіліп жатқанын да атап өтті. Биылғы жылы алғаш рет Қарағандыда пәтер алушылар электронды түрде тіркеледі. Дәрігерлер де емделушілерді қабылдағанда Дамумет мобильді қосымшасымен жұмыс атқаруда. Дегенмен облыс әкімі цифрландырудың өте баяу жүргізіліп жатқанына да қынжылысын жасырмады. Ерлан Қошанов Нұр Отан партиясының халықты электронды үлгіде жұмыс жасауға жұмылдыру тиіс екенін айтты. Облыста мобильді қосымшаға аз ғана адам тіркелген. Бізде 1,5 миллион адам тұрады, әзірше 122 мың ғана, 130 мың адам ғана тіркелген, сонымен жұмыс істейді. Бұл мұны сыбайлас жемқорлыққа қарсы істеліп жатқан жұмыстың бірі осы. Облыс әкімі бюджеттің жұмсалуына да, жемқорлықты жоюға да, сол коррупцияны азайтудың бір әдісі сандық технологияны дамытуға да аймақтық партияның белсене араласу қажеттігін атап өтті. Әрине жұмыстар жасалып жатыр. Мен өзім осы партияның аймақтағы төрағасымын. Дегенмен де нақты мақсаттар қойып, тың жобаларды қабылдап, белсенді жұмыс жасауларыңызды сұраймын деп ескертті Ерлан Жақанұлы облыстық партия төрағасының орынбасарына. Жаңабек Нар, Жаслан Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
100 жаңа кітап жобасы аясында қазақ тіліне аударылған алғашқы 18 оқулықты қарағандылық оқу ордаларының ұстаздары мен студенттері де асыға күтуде. 12 сәуір күні таныстырылымы болған әдебиеттер тікелей түпнұсқадан аударылғанымен өте құнды дейді аймағымыздың мамандары. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» бағдарламалық мақаласында айтылған бәсекеге қабілетті ұрпаққа білім беруде енді кез келген маман әлемнің ең озық ғылыми жұмыстарын еркін пайдалана алады. Жаңа оқу жылынан бастап тәлім алушылар философия, әлеуметтану, психология, экономика мен, менеджмент, дінтану, лингвистика және мәдениеттану салалары бойынша жазылған үздік еңбектермен таныса бастайды. Бұл өскелең ұрпақтың игілігі үшін жасалып жатқан орасан істердің бір бөлігі ғана дейді Болашақ академиясының жоғарғы оқу орындарынан кейінгі білім беру бөлімінің бастығы, заң ғылымдарының кандидаты Елеужан Серімов. Болашақ академиясы осыған дейін де қажетті оқулықтары өз күштері жеткенше аударумен айналысып келген. Енді мемлекеттің қолдауының арқасында өзекті сұрақтарға тұшымды жауап беретін кітаптарға тегін қол жеткізетін болдық, дейді доцент. Елеужан Елемесұлы елімізде ұлттық аударма бюросы құрылғанына да қуанышты. Бұл кейінгі жылдары кенжелеп қалған аудармасын қайта жаңғыртуға және өзгенікін аударып қана қоймай, өзіміздің ғылыми еңбектерімізді де әлемге танытуға мүмкіндік береді деген үмітте. Кезігілген нәрсені құбылысты контексттен бөле жарып алуға болмайды. Мысалы, 100 кітап төңірегінде айтатын болсақ, ол бәсекеге қабілеттік пен рухани жаңғыруда елбасы сөз қылатын бәсекелестік қабілетпен де етене ұштасып жатыр. Бәсекелестік қабілет ол қазіргі кезде біздің озық елдердің қатарында болғымыз келсе осындай бір бәсекеге қабілеттілік қажет болады. Міне ал оның көзі ол мамандарды даярлауда. Ал мамандарды даярлаудың ол түп негізі ол оқулықтарда жатыр. Қарағандыдағы алтын арба сауда орталығының сатушылары дифтерия мен сіреспеге қарсы тегін екпе алады. Аталған орталыққа жылжымалы вакцина станциясы орнатылды. Мамандардың айтуынша қызметтердің барлығы тегін көрсетіледі. Бұл ақпараттар жайлы толығырақ қоғамдық денсаулық сақтау департаментінде өткен баспасөз жиынына қатысып қайтқан тілшіміз баяндайды. Жылжымалы вакцинация станциясында дифтерия мен сіреспеге қарсы тегін екпе алуға болады. Бұл акция келесі аптада алтын арба сауда орталығында жүргізілетін болады. Айта кету керек, европалық екпе аптасында ақ халаттылар көп деген шаралар ұйымдастырады. Барлық жасалатын жұмыстардың мақсаты қала тұрғындарына вакцинацияның қажеттілігін түсіндіріп, оның артықшылықтары туралы айту болып табылады. Қазіргі уақытта екпе аптасына қатысты дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл шаралардың мақсаты тұрғындарға вакцинацияның қажеттілігін түсіндіру, сондай-ақ жұқпалы аурулардың алдын алу болып табылады. Айта кетер болсақ, өткен 90-да еліміз бойынша 35 мың балаға түрлі ауруларға қарсы екпе салынды. Бұл бүлдіршіндердің барлығы екпе алатын топтағы балалар. Жалпы алғанда вакцинация күнтізбесіне 11 инфекцияға қарсы екпе егу енгізілген. Сонымен қатар энцефалит пен құтырмаға қарсы тегін вакцинация алуға болады. Қолданылатын барлық вакциналардың басым бөлігі Европада шығарылып, біздің елімізде клиникалық сынақтан өткізіліп, сыналған екен. Санитарлық дәрігерлердің айтуынша, оларды қолданған адамдардың тарапынан сапасына қатысты шағымдар бүгінгі таңға дейін тіркелмеген. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Үш тілді меңгеру үлгісін насихаттау мақсатында облыстық тілдерді дамыту басқармасының ұйытқы болуымен тіл дарын аймақтық байқауы өтті. Шараға бірнеше тілді еркін меңгерген 30-ға жуық үміткер жас қатысты. Қазақ халқының интеллигенциясы ақсүйектер мен қарасүйектері жиналып, бірге қазақ халқының тарихын келешекте олардың қай жолға даму үстінде болатын туралы шешкен еді. Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші сынып оқушысы Никита Савин тілдарын байқауына бақсынауға келгендерін бірі. Ұлты орыс болғанмен үш тілді жетік меңгерген. Болашақта тағы француз және испан тілдерін үйренуге ниетті. Никита аталмыш байқауға бірінші рет қатысып тұрса да, жеңімпаз атануға ниетті болғандықтан жоғары дайындықпен келіпті. Тілдарын конкурсын біздің мемлекет өткізгені өте жақсы, себебі осының арқасында өсіп жатқан жас өркендерге полиглот болуға, жаңа көп тілді үйренуге ынта ашады. Ал біз білетіндей жаңа тілді үйрену бұл өзінде бір нәрсе, жаңа нәрсені ашу деген сөз. Сондықтан менің ойымша осындай конкурстарды, осындай жарыстар жиі өткізу керек. Әр байқаудан мен жеңіс алып шығуға немесе бір белгілі бір тәжірибе алып шығуға
тырсам, сондықтан бұл байқаудан немесе жеңіс, немесе тәжірибе алып шыққым келеді. Үміткерлер үш кезең бойынша сынға түсті. Басты тапсырма қатысушылар қазақ тілінде еркін сөйлеп, өз ойын түсінікті етіп жеткізу. Одан соң мәтін аудару, орфоэпиялық және орфографиялық сауаттылықтар ескерілді. Тілдарын байқауын жеңімпаздарын ғалымдар мен тіл мамандарынан құралған қазылар алқасы анықтады. Қарағанды облысының тілдерді дамыту жөніндегі басқармасы тарапынан ұйымдастырылып отырған осы тілдарын деген облыстық конкурс ол үш тілді меңгерген жастарды көтермелеуге, оларды қолдауға бағытталып отыр. Айтатын ететіні бұл 2012 жылдан бастап өткізіліп отырған байқау. 15 жылы республикалық деңгейдегі байқау осы Қарағанды қаласында өткізілген болатын. Енді әділқазылар алқалары олардың жаңағы мемлекеттік, орыс, ағылшын тілдерінде бірдей меңгеруіне, өздерінің ойларын жеткізе білулеріне, сауатты жаңағы жаза білулеріне және де шығармашылық қабілеттеріне үлкен жаңағы баға беретін болады. Биыл 7-ші рет ұйымдастырылған шараға облысымыздың барлық қала аудандарынан 18 бен 22 жас аралығындағы жастар қатысты. Байқау талаптары бойынша тілдерді жетік меңгеріп қана қоймай, әдеби көркем сөздерді орнымен қолдана білуі шарт. Полиглоттар жарысына қатысуға ниетті білімгерлер алдын ала аудандардан, оқу орындарынан іріктелініп, ең мықты дегендер облыстық кезеңге жолдама алған. Бүгінгі байқауға 30-ға тарта үміткерлер қатысты. Бұл қалалық және де аудандық деңгейдегі байқаулардың жеңімпаздары атанған үміткерлер, сонымен қатар жоғары оқу орындарында да үміткерлер бар. Іс-шара соңында жақсы нәтижеге қол жеткізгендер ақшалай сыйлықтармен қатар дипломмен алғыс хаттармен марапатталды. Ал жеңімпаздар республикалық байқауға жолдама алады. Айта кетерлік, 2016 жылы Шет ауданының Жамбыл Ақылбаев атындағы эксперименталды мектеп гимназиясының ағылшын пәнінің мұғалімі Нұрхан Нұрланов және 2017 жылы Қазтұтыну одағы Қарағанды экономикалық университетінің студенті Әлібек Марат республикалық байқаудың бас жүлдегерлері атанған. Ұйымдастырушылар биылғы жеңімпазда үлкен додада аймағымыздың намысын абыроймен қорғап шығады деген үмітте. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Сыбайлас жемқорлықтың тамырына балта шабу үшін қоғам болып қарқынды күреске кірісу керек. Ішкі істер департаментінің қызметкерлері арасында заң бұзушылықтың алдын алу шарасын жүргізген Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы Қарағанды облысы бойынша департаментінің жетекшісі осындай пікір айтты. Тәртіп сақшыларының қатысуымен өткен жиында сыбайластық туралы жалпы түсінік беріліп, жемқорлықтың түбі қайда әкеліп соқтыратыны жайлы айтылды. Егемен еліміз үшін сыбайлас жемқорлықты түп тамырымен құрту мемлекеттік саясаттың негізгі бағыттарының бірі болып табылады. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев жемқорлықпен күресте қоғамның қатысуынсыз нәтижеге жете алмайтынымызды жиі қайталап айтады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының Қарағанды облысы бойынша департамент жетекшісі Шаттық Утеев сыбайлас жемқорлық пен құқық бұзушылықтарға тұрақты түрде талдау және оларға ықпал ететін себептерді анықтау жұмыстары жеткіліксіз жүргізілетінін айтады. Сөзінше осы санатта қылмыстардың белең алуына ең алдымен мекеме басшылары тарапынан түсіндіру жұмыстарымен қатаң бақылаудың жоқтығы да ықпал етіп отыр. Өздеріңіз білесіздер, сыбайлас жемқорлық
бұл ешқандай бір мемлекетті жақсы жолға түсірген емес. Жалпы сыбайлас жемқорлық деген ұғым бұл ежелгі Рим аппаратында мемлекеттік аппарат құрылғаннан бастап пайда болған дүние. Жемқорлық мемлекеттің өркендеуін тежейтін фактор. Сол себепті де онымен күрес күн тәртібінен түспек емес. Жиын соңында Шаттық Өтеев сыбайлас жемқорлықтың жазасы ауыр болатындығын да тәртіп сақшыларының естеріне сала кетті. Себебі көп жағдайда паралушы заң бұзушылықтың салдары қайда барып соқтырарын ойламай жатады. Айжан Ералқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қараған кентінде орналасқан АК-159-да 5 түзеу мекемесі 60 жылдық мерейтойын атап өтті. Атаулы күнге орай мекеменің қызметкерлері салтанатты шара ұйымдастырды. Бұл мерекелік кешке ұзақ жылдар бойы түзеу мекемесіне қызмет жасап, қоғам тәртібіне үлкен үлес қосқан ардагерлер де қатысты. Жарты ғасырдан астам тарихы бар мекеменің мерейтойы қалай өткендігі жайлы арнамыздың тілшісі Айдар Дәуренұлы баяндап береді. 1958 жылы 18 наурызда ашылған түзету мекемесі бүгінде 60 жылдық мерейтойын атап өтті. Жарты ғасырдан асатын тарих бар мекеме ең басында еңбекпен түзету колониясы болған. Кейін қатаң режимдегі түзету мекемесі болып өзгертілген. Қазіргі уақытта орталықта қауіпті қылмыскерлер жазасын өтеуде. 60 жылдың ішінде АК-159-да 5 мекемесінде 15 басшы ауысқан екен. Қазіргі колония бастығы Нұржан Әбдірахманұлы. Ол 2009 жылдан бері аталған мекемеде қызмет жасап келе жатқандығын атап өтті. Сондай ақ полковник Мырза қазіргі түзету мекемесін жағдайы жайлы да айтып кетті. Бүгінгі айтулы күн біз үшін мереке. Бұл кешке барлық мекеме қызметкерлері атсалысуда. Ал жалпы колонияның жұмысына тоқталып өтер болсам, түзеу мекемесі 805 адамға арналған. Мекеменің ішінде нан пісіретін макарон өнімдерін, ағаштан жасалатын заттарды дайындайтын бірнеше өндіріс ошағы бар. Ол жерде түрлі өнімдер дайындалады. Колония өзінің өнімдерін әлемнің 6 еліне экспорттаған кездерде болған екен. Бүгінгі таңда бұл мекеме еңбек өнімділігі тұрғысынан Қазақстандағы көшбасшылардың қатарында екен. Тіпті бұл колония 1997 жылы еліміздегі үздік түзету мекемесі болып танылған көрінеді. Бұл бұрынғы Карлактан келе жатқан ескі мекемелердің бірі. Бұнда өте көп кезінде производство болды. 86-87 жылдары 27 миллионға дейін продукция шығарды. Оның 6 мемлекетке, Болгария, Монголия, сол сияқты 6 мемлекетке продукциялар шықты. ЦПКС 516 шығарды. Бұл мекеме өте атақты бұлай мекемелердің ішінде үлкен производство жағынан үлкен мекеме болды. Кезінде бұнда өте көп кісілер қызмет істеп, бұл да мемлекетке керек нәрселердің бірі мекеме. Қылмыс болса оның қылмыскерлердің жазасын өтеу мекемесі болу керек. АК-159-да 5 мекемесі ашылғаннан бері мықты кадрлар даярлайтын орталық болған екен. Сондай ақ Қазақстандағы түзету мекемелерінің жүйесіндегі ең үздіктердің бірі. Ал ұйымдастырылған мерекелік шара аясында ардагерлер мен мекеме қызметкерлеріне құрмет грамоталары мен алғыс хаттар табысталды. Салтанат шараның соңы өнерпаздар дайындаған концерттік бағдарламаға ұласты. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда алғаш рет ауқымды робополис ғылыми және интерактивті көрмесі басталды. Шет елдерден әкелінген елу робот би билеп, ән айтып, тіпті сөйлеп көрмеге келген қала тұрғындарын таңғалдырды. Олар қажет болса мінез көрсетіп, түрлі қимылдар жасайды. Сондай-ақ көрермендер 5 виртуалды шындықты көруге де мүмкіндік алды. Привет, Борис. Здравствуй, покоритель техномира. Как дела? У меня все хорошо. А как у вас дела? Спасибо, Борис, все отлично. Мынадай заманауи ойыншықты темірдеуге ауыз бармайды. Олар ақылды және өте сүйкімді. Мысалға мына Борис деп аталатын робот. Ол кез келген сұраққа жауап бере алады. Сондай қасына тақалған адамға әртүрлі логикалық тапсырмалар, анекдот айтады. Тіпті комплименте жасайды. Ұйымдастырушылардың айтуынша көрменің негізгі идеясы кішкентай балалар мен ересектерге болашақ өнертабысқа қол жеткізуге мүмкіндік береді.
Караганду приехала большая интерактивная. Карагандыга роботтардын үлкен интерактивдик көрмеси келди. Онда тургундар тек көрүп гана коймой, сонун катар алемдин ар түкпүрүнөн жеткизилген роботтор менен жакын таанышат жана алар менен ойнауга да болот. Интерактивдүү көрмөдөгү эң маңыздуу нерсе биз бардык нерселерди балдарга гана эмес, эрешектерге да кызыктуу этип таңдадык. Көрмеге келушілер әр экспонатпен суретке түсіп, қызыққа кенеліп жатыр. Тамашалап келушілердің ішінде ересектерде баршылық. Алғашқы күннің өзінде-ақ Рабополис көрмесін Шалғай аудандардан келген тұрғындарда тамашалады. Мы из города Абай приехали и первым делом мы Біз Абай қаласынан келдік. Әрине балаларымызды көрсін деп алып келдік. Үлкен қызым 15-те, кішісі 3 жаста, екеуіне де көрме қатты ұнады. Тіпті жұбайым екеуімізге де қызықты болды. Осындай ауқымды көрменің Қарағанды жеріне келгеніне қуаныштымыз. Бүгін біз үшін отбасылық қызықты демалыс болды. Және барлық қала тұрғындары мен достарыма кеңес беремін. Ал 5 жасар Александр болса, аталмыш көрмеге анасымен бірге келіпті. Ол осындағы роботтарды көріп, болашақта ақылды құлтемірлерді құрастырушы боламын дейді. Мен осы көрмеге роботтарды көруге келдім. Маған ағаш робот қаттынады. Мен өскенде осындай ақылды роботтарды құрастыратын боламын. Бұдан бөлек көрмеден виртуалды шындықты робот театрын байқауға болады. Сондай-ақ ұйымдастырушылар келушілерге арнайы шеберлік сыныбын да әзірлеген. Әсіресе бәрін таңғалдырып қана қоймай, мәңгі есте қалатын найзағай шоуы болды. Бұл техникалар әлемнің әр түкпірінен әкелінген. Көптеген түрлері ақш, Жапония, Ресей және Канададан жеткізілген көрінеді. Рабополис бірегей көрмесін Қарағанды тұрғындары мен қонақтары 20 мамырға дейін тамашалай алады. Аталмыш көрме Қазақстанның тағы бірнеше қаласына баруға ниетті. Болашақтың қызықты әлемін көру үшін мына мекенжай бойынша баруыңызға болады. Бұқар Жырау даңғылы 55-7 Арбат сауда орталығы 3-ші қабат. Әжірқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Менің қолымнан келеді, мен жүгіремін атты акциясында спортшылар қаланың орталық көшесімен жүгіріп өтті. Бұл шара мамырдың 20-сында өтетін Арманға жол 2018 жартылай марафонына көпшілікті шақыру үшін ұйымдастырылды. Аталмыш жарысқа 3 спортшы мен палиатлонның әлем чемпионы Глеб Собелев та қатысты. Осында ұранмен 300 қарағандылық спортшы Нүркен Әбдіров ескерткішінен тәуелсіздік алаңына дейін жүгіріп өтті. Бұл акция саламатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылды. Спортшылардың арасында жеңіл атлетикадан жастар арасында өткен жарыстардың жеңімпаздары да бар. Соның бірі жерлесіміз Глеб Соболев. 15 жастағы жасөспірім өткенде ғана палиатлон жарысынан ең қиын сайыста топ жарып, чемпион болып елге оралды. Я был очень рад. Мен мықты қарсыластармен кездескеніме өте қуаныштымын. Олармен сайысқан өте қызықты. Мен жұмадан басқа күндері үнемі таңертең және кешке дайындалдым. Президент 5 сайысымен айналысқаныма 4 жыл болды. Мен марафонға қатысқанды да ұнатамын. Жүгірген соң өзіңнің күшіңді жинайсың. Жарысқа қатысушылар саламатты өмір салтын қалыптастыру үшін жас кезден бастап дайындалу керегін айтады. Және ол үшін дұрыс тамақтанып, тиісті гигиенаны сақтау қажет. Біз осы марафонға өзімізді мынандай дене шынықтыруымызбен, сол өзімізді дәлелдеткіміз келді. Себебі, мысалға біз дзюдо спортмен спортқа қатысамыз ғой, сол жерде біз мысалға жүгіреміз, жеңіл атлетика, ауыр атлетикамен айналысамыз. Арманға жол 2018 жартылай марафоны қаламызда мамырдың 20-сында өткізіледі. Сайыскерлер өзінің дайындығына сай 3 қашықтықта өткізілетін жарысты таңдауға қажет. Онда 7, 14, 21 шақырым бойынша жүгіру ара қашықтығы белгіленген. Ал 8-14 жас аралығындағы балалар 2 шақырымға жүгіреді. Бұл жолғы жарыстың жүлдесі де қомақты дейді ұйымдастырушылар. Будет призовой фонд очень большой, 1 миллион теңге. Жүлде қоры да қомақты. Жеңімпазға 1 миллион теңге беріледі. Жүгіруде адамның спорттық қабілетін шыңдайды. Мен қазақстандықтарды, барлық қарағандылықтарды марафонға қатысуға шақырамын. Арманға жол 2018 жартылай марафоны трассасы Халықаралық жеңіл атлетика қауымдастық федерациясының сертификатын иеленді. Жарысты жоғары санатты ұлттық төрешілер қадағалайтын болады. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Жаңалықтарымыздың сонда хабарландыру. Шахарымызда сенбіліктер маусымы басталды. Санитарлық тазалық шаралары 2 ай бойы жүргізіледі. Қарағанды қаласының әкімдігі тұрғындарда жалпы қазақстандық сенбіліктерге қатысып, кеншілер астанасын тазартып абаттандыру жұмыстарына үлес қосуға шақырады. Ардақта қайын апта соны қасиетті жұма күнде келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.